Бәріне сәлем, достар, сендермен бұл мен, Әлімжан. Ал бүгін мен қасымда Алима. Сәлем, достар. Бүгін біз один блок деген ойын ойнап жатырмыз. Иә, біз бүгін бір блок дегенді бастаймыз. Ал біз видеоға кеттік. Достар, міне біз бастаймыз мына жағынан. Қас бастайық уже. Ей, сен түсті. Қастай мына жақты. Қазу керек қой, екі. Хе, маған түсті. Екеумізге бір бір түсіп жатыр. Ал осыны бітіргеннен кейін 64-тен 64 жинап аламыз. Ағаш па, қашан шығады екен, достар? Так. Немене, мен сен жақтан пайда боламын, мына жақтан. Альма, о жағына тықмаш, бүкіш жағына кетші, бүкіш. Е. О. Тұршы, мен де көрейінші. Не болды? Қайда кетті ана? Берші, мен көрейінші. Мә, ішіне салам. Осы екі ақ кітап болды. А, автордың кітабы ма? Автор деген. Көрші, мен де көрейінші. Сундукты ашай, міне. Ашылмай жатыр ғой, енді сен тұрсың ғой. Ыхы. Ой. Ой, тупой. Не істеді? Қаз едің аны. Ашай, маған ашылады. А, ашылды ғой. Не дейді? Ей, әкесі. Тоқта. Мына жаққа қойылмайды екен. Мына жақ тыпы жасап кететін жаман екен. Сен өліп қалдың ба, не? Сен қай жаққа кетіп қалдың? Өліп қалдық қой, кекелес. А? Өліп қалдық қой, ақымақ. Аха. Сундық алып алдым. Ой, мен блок қояйын деп отырсам, қазбаш. Қазбаш, Әлма, блок қояйын деп жатырмын деймін. Қаз, саған тиіп кетеді. Так. Достар, аты қызықты зат түссе, біз видеоны қосамыз, кеттік. Достар, бізге алғашқы мобымыз шықты, моб. Бізге сиыр шықты. Корова. Достар, ей! Ой, Мә. кешір, сиырды өлтірем деп. Ей, тупой, тамаққа қашты ғой ол. Ей, өлтірдім ғой. Түсіп кетті ғой. Ой, не істедің әлі? Вот, достар, мынандай түсті бізге. Тез, ағаш қашан түседі екен? Эй. Мен о не, ағаш па деймін. О, ағаш. А, ағаш емес екен. Деп қоясың ғой. Так, мына жаққа мен өзім ағаш жасайын. Верстак жасап алайын. Енді. Ау. Так. Бірінші мен қазамын, сосын сен қазасың, давай. Сен мына жақта жүрек үлкейте бер. Тоқта, сен бізге қажет емессің, давай. Ондай моб бізге қажет емес. Мен саған мынандайларды беремін. Сонымен үлкейтесің ғой, иә? Шет-шетін. Достар, осы видео қызық болса, каналға жазылып, лайкты басуды ұмытпаймыз. Біз сіздер үшін мына видеоны шығарып жатырмыз. Ой, жақта қайтадан тағы шықты ғой. Ағаш қашты. А? Верстак жасадым мен. Так, мына жақта. А? Так, мынандай жасаймыз, мынандай жасаймыз. Ау? Не, тұршы, жаңа Мынау? Мә, не жасамадым мен, лопата. Лопатаға жетеді. Лопатаға жетеді. Мә, лопата. Ой! Тоқта, мен жинай беремін. Ей, ол емес, мынау. Тоқта, мынау бүйтіп қойсам. Сен үлкейте бер, мен саған блок беріп отырамын екен. Ол жақта ағаш түсті. Мен жақта үлкейтші. Мә, Әлма, мынандай лакмен үлкейтті. Мә, түн болғанда уже. Немене? Так, мына жақ. Белгі қойып қою керек, Армена. Ау? Несіне белгі қажет? Мен мынандай ақ, достар, үй саламын. Осындай ақ кішкентай келесі бөлімде енді біз кішкене үлкен сияқты үй саламыз. Енді мына домалақ үй ғой, кішкентай ақ. Не болады бізге? Осының қасына мен мына жағына ғой деймін. Осы жағына біз үлкен үй салатын боламыз. Ал достар, келесі бөлім шыққанын қаласаңыздар, осы видеоға 10 лайктайма жинап кетіңіздер, немесе менің каналыма 100 подписчик жинап тастайық. 100 подписчик жинап тастасақ, мен қуанышты болатын едім. Ой, мына қой қайтадан немеге барған несі? Әлі ма? Тоқта, мына загон қыла салайын ба? Үй, кет. Қазынайтын бірдеңке ғой, бергеш. Қайсысы не бұл? Мынау. Костный мука ғой, мынау адский ғой. Бұған бізге не қажет? А, міне, қолымда екен. Тағы да шықса екен. Ау? Иә, қазір ол, қазір. Ана екеуі не мана Мысалы үшін, мен мына жаққа загон істеп кеттім ғой вообще. Тиіспе оған, тиіспе. Шағып алады сені. Сен бүйтіп жеп қоясың. Мен мына жаққа саламын. Ана үй салам ба десем, загон қылып кетті ғой анау. Мына верстактың арт жағына ма, сол жағына саламын. Ұзын. Ей, мен саламын. Мен саламын. Ол жаққа мен саламын. Мен саламын. Достар, қазір біз үйімізді не істеген кезде, салып жатқан кезде видеоны қосатын боламыз. Жаңағы гүл сандықта ма? Мына жаққа егіп қойсаң, мына жаққа. Жаңағы нелер келеді ғой, ағаштың қасына алайықшы. О, бал, бал, бал жинайтын болыппын да. О, міне, той. Сен үшін жасадым осыны. Маған тиіссең, аямай. Бүйтем. Сен мына жақпен тебем. Мына қойған не жоқ, мына сандықта міне бар. Так, мынадан басқа гүл жоқ екен. Так, гүл мына жақта бүкіл не түсті ғой. Жаңағы нелер мына жақта келеді ғой. Бал жинап қайтады деген. Адам ғой, адам ғой просто. Гүлді көп естіміз. Сол, сол қойған гүлдер мына жақта. Ой, жоқ, қаш, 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 қаш. Маған тиісті ғой. Қай жақта ана? Ана үшеуі қайда? Екеуі ма, үшеуі ма? Ана, біреу ана. Қазып алған. Не, жапырақтың артында. Ей, қайдасың? Ей, қайдасың, балақай? 0. Иә. Таяп қалды неге? Так, ана жаққа жете аламын ба? Оп! Жете алмадым. Ал достар, біз үйіміз салған соң ба видеоны қосатын боламыз. Достар, мына жақпен ана үшеуімен ойнап. Ей! Көз алдымда анау өліп қалды ғой. Қалай? Мына жақтан шықса өле ме не сонда? Бізге де шығуға болмайды дейсің ата. Мен ана бүгінмен ойнағым келіп тұр, жаман болып тұр. Тисем де қашып кетемін. Та сенің ағашың ба? А, сен екен ғой. Сенің ағашың ба деп. Қой, сен қаш. Ана бүкіл өліп қалды әлі ма? Ойлашы. Бүкіл өліп қалды. Мына жақта болған, ол да өліп қалған шығар енді. Ал достар, біз мына жақта немізді жасаймыз. Міне. Оның аты не, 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 не? Оның аты үй. Үй, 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 үй. Бізге үй қажет. Анаған не қажет? Не қажет? Білмеймін не қажет де. Достар, каналға жазылып отырыңыздар. Біз мен боламыз дегенше. Так, енді мына жақта дәл есік болады да, мына жағында жоқ. Мә. Қайта-қайта өліп тындық қой, ё-моё. Мені кім істейтін ғой? Так, мә, мен не істейміз? Так, мә, түгел, түгел, түгел. Енді мына жағын қоя салуға бізге. Бүйтіп қоямыз, достар. Естеріңізге сақтап алыңыздар. Естіп қоямыз. 7 блок, 8 блок, өздеріңіз білесіздер. Мен 7 блоктарды, 8 блоктарды қойдым. Содан бүйтіп жауып шығасыздар бүкіл ағашпен. Маған ағаш қашты, ағаш емес. Негізі ағаш қажет маған. Ағаш, ағаш деу қажет. Так, ағаш іздейміз. Мә, мынау бытыш болды ғой. Бүйтіп айналып кетсін де. Так, достар, енді не істейміз, достар? Ертең де видео шығады. Ертең екінші видео шығуы мүмкін, достар. Сондықтан каналға жазылып, лайкты басып аямай. Сөйтіп кетіңіздер. Сөйтіп мен де не істеймін, кетемін. Де. Сосын не істейміз? Сосын соның қасындағы мен деген кнопканың қасындағы нені басамыз? Колокольчикті басамыз. Колокольчиктен кейін, достар, нені басамыз? Бүкілді басамыз. Бүкіл болып қалды ғой, не істейміз енді? Қасып келесіз ба? А? Не қылып аш? Аш емес пе? Түсінбей жатыр. Или не надо емес. Леп қойған қойған автокш. Содан шықпай жатыр ма? Или автоктың өзіне ғана зомби шыға ма? Сосын. Так, так, так. Так, ағаш жинап алдық. 8 ағаш, 8 емес, көп. 16-дан ағаш сияқты. Так, достар, так, бізге камень қажет. О, үй? Ат, біз сосын видеоны қосамыз. Ал, достар, міне бізге тастар шыға бастады мына жақтан. Ағашта оған дезит. Так. Бізге альма қазып алайыншы мен. Қайтадан астына түсіп кетпейін. Бізге угольмен не жасауға болады, білесің ба? Ана шырақ па, факел жасай аласың. Так, оған по полный. Жиырма сондай не қажет? Уголь қажет. А, уголь деппін ғой, тас қажет. Сосын біз видеоны қосатын боламыз. Достар, мына үйімнің дизайны қалай? Дизайны күшті ме екен? Кәдімгідей ғой дизайны. Так, енді бізге не қажет? Так, верстак қажет бізге. Ей, ашып. Бүйтіп басамыз. Онымен бүйтіп не жасаймыз? Бұнымен біз мынандай жасаймыз. Мынандай жасаймыз. Қалғаны жетпей қалады. Сосын біз видеоны қосатын боламыз. Сізге. Достар, бізге мына жақтан маған железо шығып жатыр. Әлі қашынан қазып алайын. Енді бұл алына ма екен? Алынбайды десе. Оның үшін бізге железо қажет қой. Так, так, мынаны бүкіл қазып аламыз. Сосын біз видеоны қосып кететін боламыз. Достар, біз мына жақтан, біз дегенде мен мына жақтан үйімнің несін жасап жатырмын. Так, мына жақтан нелер кетеді күн. Так, мынаның екі шетінен мынандай, ой, быт-шыт быт-шыт болады ғой. Быт-шыт болады ғой. Так, енді мына жағына, достар, мен бүйтіп мына жақтағы железомды қоямын. Так, мына железоны қойып, сонымен біз не жасайтын боламыз? Ал біз мына жақтан ол боламын дегенше не қасып көрейік. Болдың ба, Әлима? Ол ағаш. Оның үстіне мінбесін. Так, мына о. Альма, тоқта. Альманы золотан сындырма, мен қазір соны алып. Так, так, бол, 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 бол. Так, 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 соңғысы қалды бізде, соңғысы қалды. О, міне. Мына жақтан, достар, біз золотаны алатын боламыз. Алтынды алатын боламыз мына жақта. Қанша алтын түседі? Міне, бізде үшінші алтынымыз уже. Чеш, чеш. Сен бізге не істейсің, не әкелесің бізге? О, үш опыт болды ғой. Кәдімгідей опыт тез кететін. Сондай екен. Так, левел 2-ге көшу қажет. Бірақ біз забыр беріп жатқанбыз. Левел екінші неге кеткен кезде ма біз не істейміз? Ол кезде левел 2-де нелер қосылады, мен білмеймін қандай нелер екенін. Так, железо түсті. Так, так, бүкіл қасып алу қажет бізге. Уголь қолдан қажет. Бұл почти төртінші опытқа жетеді. Так, мына бүкіл қазып аламыз, қазып аламыз, қазып аламыз. Не, так. Хорошо, хорошо. Так, мынаны енді камень емес. Так, железо, екі железо. Оғын, темір, егес. О, сандық шықты. Жүгекше сандық па? Алима, Алима, Алима. Мынаны қақасай. Сандықтан не шыққанын қақсайын. Нан шықты. Железо и лаваның мынандай печка. Бізге лава қажет қой. Лава, лава қажет еді ғой, білесің бе? Булыжник жасағаш. Мен соны жасай аламыз. Печка өзінде де, өзінде де толып тұр. Толып тұр деген екеуі рахмет. Так, достар, алдағы уақытта қызық нелер болса, сосын біз соны қосатын боламыз. Достар, енді мынау шықты, ана қамап тастасақ, мынау шыға келеді да, біз бұны не істейміз? Түсеміз. Сен не қылып түседі ғой, білесің бе? Сен дейсің, жоқ болды жүрген. Тоқта, кожаный броняға менікі жетпейді. Достар, бізге осы шықты. Енді мен ананы да өлтіріп тастаймын ғой деймін. Ана, ана жақтағы нені ш. Е, қой қайда вообще? Өліп қалды ма ғой не? Мә. Ей, жоқ, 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 жоқ. Печка керек па? Қалай? Не? Мен жаққа келші. Не? Ана ғой нақпен мініп, басы істеп кеткен ғой. Бүйтіп мініп, мініп, нақпен түскен ғой еще. И міне алмай қалған. Жата берсін енді сол жақта. Не деген қойдың да басы істейді екен ғой. Сосын біз видео қосатын боламыз. Саған не жоқ. Блокты, Алима блокты алып қаламын ғой. Мына шыға келеді. Хотя бы өзі де өліп қалды мынаның. Так, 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 тез тез қасып тастаймыз мына аяғын бүкіл. Достар, міне бізге үшінші левел шықты. Так, мына қаншасыншы? Бірінші, екінші, үшіншісі. Мына үшінші левел. Негізі екіншісі ғой, біріншісі кәдімгі. Бірінші болып. Не түседі екен біріншісі? Ей, мұз ба мынау? Лед па? Су мұз ба демеймін ба? Мен де алайын. Так, мынадай мен аламыз. Ох, ой, қаш, қаш. Бұның ішіне мінбеші бұл блоктың. Астына түсіп кетесің. Ой, саған айттық қой, астына түсіп кетесің деп. Так, біздегі лопата қашты екен мына жаққа енді. Так. Так, сен маған тез қозғалып кеткендей болдың, Алима. Или сен қатып жатсың ба менде? Или мына жағын сен қаза бер. Давай. Не? А? Міне? Ё, не сатасың? Қайттан. Достар, енді мына жақта не істейтінімді білмейміз. Мен қазір үйімді төбесін салып түсетін боламын. Кеттік. Ал достар, осымен біздің видеомыз ұнаса, біздің еңбегімізді бағалап, каналға жазылыңыздар. Ал келесі бөлімнің шыққанын қаласаңыздар, Комментарийға жазып кетіңіздер. Иә, комментке Менікі де кімдікі қызық, соны комментарийға жазыңыздар. Кімдікі қызық болса, соның несіне, аккаунтына кіріп, соның комментариясына видеоларына жазу керек. Сіздікі мықты, сіздікі жақсы деп қолдап кету керек. Иә, сөйтіп қолдап кетіңіздер. Ал осымен біздің видеомыз ұнаса, лайк басып, каналға жазылуды ұмытпаймыз. 100 подписчикқа өте аз қалды. Екінші бөлімін шыққанын қаласаңыздар, осы видеоға немесе келесі видеоға ма, 100 подписчик жинап тастайық. Ал осымен біздің видеомыз аяқталды. Хей, бәріне сәлем достар. Сендермен бұл мен Әлімжан. Бүгінгі каналға қош келдіңдер. Ал бүгін бізде бір блоктың екінші бөлімі. Ал біз видеоға кеттік. Достар, міне мен аяқтан өзіме қазір блок. Ей, ой. Блок қазуға не жинап жатсақ, мына жақта қазған нем болып еді ғой менің. Топогым қайда? Ей? Железный топор ма болып еді ғой, или железный емес еді ма? А? Қазір мына жақтағы. А, так. О, как раз екеу қашты еді. Екеуінен де. Так, қазамыз тез тез. Кімнің үйі ұнады және де кім жақсы выживать етті, айтыңыздар. Кімнің выживать еткен ұнады, сол аккаунт, сол аккаунтқа комментарий. Солай болады. Тез тез. Ұнадыңыз, сіз жақсы түсірдіңіз. Алиманды каналына жазылып қойыңыздар. Алима каналына, Алима, Алима каналына күзет деген болады. Достар, түлкі мен иттің төбелесі ұмытады. Және де біздің итіміз боқ шықты. Мә, не деген күшті мынау. Мә. Так, достар, енді сосын біз не істейміз? Ананы атырып беріп тастады ғой. Так, бізге мына жақта шөл даладан не шықты.